мобилизация. Ресейлік жігіт әскери бөлім башысын атып тастады. Ол шүріппені баспас бұрын, енді бәріміз үйге қайтамыз деген. Ресейдің Иркутск облысындағы Уст-Илимск қаласының әскери бөлімінде 25 жастағы жігіт әскери комиссия башысының басына 6 рет оқ атқан. Бұл туралы ақпарат Маш Телеграм арнасында жарияланды. Оқиға куәгері атыстың Уст-Илимск әскери комиссариатында болғанын айтады. Күдікті көп ұзамай қолға түскен. Ол жергілікті тұрғын Руслан Зинин болып шықты. Ресейлік бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша, ол шүріппені баспас бұрын енді бәріміз үйге қайтамыз деген екен. Оқиға куәгерлері әскери бөлімде металл тексеретіндердің болмағанын айтады. Ал жігіттің анасы Марина Зинина оның қолдан жасалған шолақ мылтық сияқты қаруды қайдан алғанын білмейді. Олы туралы жаңалықты естіген бойда абдырап қалған. Руслан соңғы күндері әжесімен бірге тұрады. Таңертең әжесіне әскери бөлімге ерікті ретінде бара жатқанын айтып кеткен. Ал оның өзіне әскерге шақырту келмеді. Тек оның ең жақын досы мобилизациямен әскерге шақыртылған. Осы жаңалыққа Руслан қатты мұңайған болатын. Әскери бөлімге кеткен соң хабарсыз болды дейді анасы. Құрметті көрермендер, сіздер бұл оқиғаға қатысты қандай пікір қосасыздар? Жалпы мен өзім Русланға бәрекелді дегім келеді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.